Сәлем, достар! Сіздермен бірге Арафат. Енді бүгінде бастап біз бүгін айтқан заттар туралы сұрақтар қоятын боламыз. Мысалы, мен бүгін бес видео түсірдім, солардың ішінен сұрақтар қоятын боламын. Кеттік. Сендерге сұрағым: Форд Т машинесін кім ойлап тапқан? Жауабын комментарийлерде жазып кетіңіздер. Ал келесі сұрағым: Мұхаммед пайғамбар Мұхаммед пайғамбар Медине қаласының мешітіне қаншасыншы жылы жерленген? Келесі сұрақ орысша болады. Огромное ядро железо внутри Меркурий как какой планете похож? Достар, осымен біз аяқтаймыз. Лайк басыңдар, каналға жазылыңдар және сұрақтарға да жауап беруді ұмытып кетпеңдер. Және біз осымен аяқтаймыз. Енді жауабын келесі жұмаға дейін күтеміз. Сау болыңдар.